Ассаламу алейкум, ардақтағы неферде бірінші қараған телернасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаналықтарымыздан көретіндеріңіз. Қызылжар ауылындағы жалғыз мектеп құлауға шақтыр. Осыдан 2 жыл бұрын тасқын суынан қатты зардап шеккен білім ордасының төбесі құлап, едендері шіріп жатыр. Ағымдағы жылы Қарағанды облысы бойынша жол жөндеу жұмыстары үшін 33 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаржыға аймақ бойынша жалпы көлемі 860 шақырым жол толық жөндеуден өтеді деп жоспарланып отыр. Суға түсу маусымы басталғалы аймағымызда 23 адам суға батып көз жұмды. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда көбейіп отыр. Еліміздің бірінші ханымы Сара Назарбаеваның туған жері Қызылжар ауылындағы жалғыз мектеп құлауға шақ тұр. Осыдан 2 жыл бұрын тасқын суынан қатты зардап шеккен білім ордасының төбесі құлап, едендері шіріп жатыр. Балаларды қойып мектеп ұжымының өзі аурудан көз ашпайтын болған, ал жергілікті билік өкілдері ғимаратты жаңа оқу жылына дейін де қалыпқа келмейтінін айтады. Саңырауқұлақ керек болса, Қарағанды облысының Қызылжар ауылындағы мектебіне келіңіздер. Өйткені 2015 жылы тасқын суы шайып кеткен ғимараттың ішінде кәдімгі саңырауқұлақтар өсетін болған. Едендері шіріп, төбесі опырылған ғимаратты биліктегілер 2 жылдан бері жөндей алмай келеді екен. Ойбай, миллион 700 бөлінді. Бәленбай миллион бөлінді. Солай істейміз. Одан әкім келді. Сабырани жасайды. Ертең сүйтеміз, бүйткей жатырмыз дейді. Жоқ. Екі жыл бұрынғы тасқынның салдарын шенеуніктер толықтай қалыпқа келтірдік деп есеп бергенмен 130 бала оқитын ғимаратқа ешкім саусағының ұшында тигізбеген анық байқалады. Сыз тартқан сыныптарда білім алатын оқушылардың ата-аналары пеш жағып, терезелерді қаптаса да бөлмелер жылынар емес. Халық экспо көрмесін өткізумен әлек болып жүрген үкіметтегілер бізге де назар аударса екен дейді. Соны жасап жатырмыз ғой, сайрандатып, той жасап, шетелден қаншама қонақ шақырып. Мектептің арада біз Қызылжарда құлап жатырмыз. Мектепті сентябрьге дейін тұрғызып берсін. Сол ата-аналардың тілегі. Тасқын судан зардап шеккен мектепке келген әр адам аяғын аңдап баспаса құлап түсуі ықтимал. Өйткені 3 күн бойы судың ортасында тұрған ғимараттың едендері әбден ойылып кеткен. Ал көктің иісінің мүңкіп тұрғаны соншалық, тіпті кез келген бала айналасы жарты сағаттың ішінде өкпе ауруына шалдығуы мүмкін. Балалардың аурудан көз ашпайтынын мектеп ұжымы да растайды. Сөздерінше тек биылғы оқу жылында ғана бірнеше оқушы пневмонияға шалдығып ауруханаға 2 рет жатып шыққан екен. Көп бала жүтжай жүтел болса да енді ауырады. Тек қана балалар емес, біздің жұмыскерлеріміз. Ал жергілікті әкім құлаудың азақ алдында тұрған мектепті биылғы оқу жылына дейін де жөндеп үлгермейтіндерін ашық айтады. Сондықтан балалар 5 шақырым жердегі ауылға автобуспен қатынап оқи тұрады дейді. Проектный сметный документациясы жасалды. 112 миллионға шықты. Енді бұл ПСД госэкспертизадан өту керек. Госэкспертиза бір айымы, бір жарым айдың уағында болады. Бірақ ата-аналар апатты жағдайдағы мектептен аурушаң болған балаларын көрші елді мекенге жіберуге түбегейлі қарсы. Биылғы оқу жылына дейін ғимаратты қалыпқа келтіруді сұрап, жұрт жаппай Нұр Отанға баруға бел буып отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды арнасы. Бүгін өзін Паша деп таныстырған азамат Гоголь көшесі тұрғындарының берекесін алды. Мұндағы көпірден секіремін деп көпшілікке сес көрсеткен ол тілшілер мен прокуратура қызметкерлерінің келуін талап етті. Ну кто тебе нужен? Я не знаю, не нервируйте меня. Саш, ты же хотел телевидение. Вот тебе телевидение. Теперь надо мне тех, кто за мной следит. Говори, что ты... Я не знаю, вам быстрее надо лучше это узнать. Көп ұзамай оқиға орнына тілшілермен бірге құзырлы мекеме мамандары, құтқарушылар мен полиция қызметкерлері жетті. Талабы орындалған тұрғын одан кейін не керек екендігін өзі түсінбей дал болды. Сыртымнан біреулер аңдып жүр, соларды құрықтандар деген азамат секіріп өлемін деп қорқытты. Дегенмен 2 сағатқа жуық онымен сөйлескен орталық полиция бөлімі басшысының орынбасары Байзақов райынан қайтарды. Тұрғын полиция бөліміне жеткізіліп, тәртіп сақшылары тергеу шараларын бастап кетті. Әзірге елдің берекесін алған азаматтың осыған дейін сотталғандығы белгілі. Ағымдағы жылы Қарағанды облысы бойынша жол жөндеу жұмыстары үшін 33 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаржыға аймақ бойынша жалпы көлемі 860 шақырым жол толық жөндеуден өтеді деп жоспарланып отыр. Осы бағыттағы жүргізіліп жатқан жұмыстардың барысын облыс әкімі Ерлан Қошанов өз бақылауына алған. Аймақ басшысы алғашқы тексерісін Октябрь ауданындағы атқарылып жатқан жол құрылыстарынан бастады.
Облыс әкімінің сапары Зеленский көшесінен басталды. Мұнда жөнделуі тиіс 6 шақырымға жуық жолдың 2 шақырымның негізгі жабыны дайын. Ендістен асфальт төсеу жұмыстары жүргізіледі. Тағы бір жөнделіп жатқан Луначарского көшесінің 50% толық аяқталған. Жөндеу жұмыстарының барысымен танысқан аймақ басшысы Ерлан Қошанов мердігер компаниялардың бас ауруына айналған сапа мәселесіне де айрықша назар аударды. Себеп өткен жылғана төселген сапасыз битумның салдары осы жолдардың тез бұзылуына келген еді. Першахнскийдегі жолдарды жөндеуді мойын алған Аградор компаниясының директоры Наталья Мальшучкина биылғы жылы жол сапасы жақсы болады деп сендірді. Бізге тиесілі аумақтың 50%-дан астамына асфальт төселіп болды. Қазір біздің жоспар әуелі жолдарды тез жөндеу. Себебі тротуармен уақыт жоғалтса, халыққа жүретін жер болмай қалады. Бәрі жоспарлы жүзеге асатын болса, тамыздың соңына дейін аяқтаймыз. Облыс әкімі Ерлан Қошанов 21-ші шағын ауданда жөнделіп жатқан 2 шақырым жолдың құрылысымен де танысты. Бұл аумақтағы жөндеу жұмыстарын Қарағанды жол құрылыс компаниясы жүргізіп жатқан болатын. Айта кетейік, дәл осы компанияның өткен жылғы теміржол вокзалы маңындағы жөндеген жолдар сыр беріп артынша қайтара тас жол төсеуге тура келген. Мұндай сапасыз жұмыстарды жүргізген мердігерлерді қара тізімге жіберу керек деген облыс әкімі сапаға назар аударуларын қатаң тапсырды. В прошлом году у нас было Ядзево было и вокзал. Переделывали? Ядзево не переделал. Вокзал переделывали? Вот я помню. Не, в мае... В этом году не будем переделывать? Да нет. А зачем ты берешь каких подрядчиков, которые в прошлом году, в следующий год опять пойдет шелушение или трещины, черный список? Аймақ басшысы әрі қарайғы сапары Майғұдықтағы атышулы 12-ші шағын ауданында жалғастырды. Ерлан Жақанұлы мұндағы жасалып жатқан жұмыстарға да көңілі толмайтындығын айтты. Облыс әкімінің сынына Армстрой компаниясы да ілікті. Қарағанды, Теміртау, Жезқазған қалаларындағы жол жөндеу жұмыстарын мойын алған аталмыш компанияға қатысты Ерлан Қошанов уақытында барлық кемшіліктерді түземесе тиісті шара қолданамыз деп кесіп айтты. Визуально часто проехали, оно не желание. Там вопросы вызывают? Не принимайте, мы будем понимать. Качество такое вот, как в прошлом году. Майғұдықтағы жол құрылысы ақсап тұрғанымен аулалардағы абаттандыру шаруалары тыңғылықты жүргізіліп жатыр. Тұрғын үй маңындағы жөндеу жұмыстарымен танысқан облыс әкіміне жергілікті тұрғындар да риза екендіктерін жеткізді. Потом через лес приехали, вчера я привезла, они говорят, Боже, может, ты с другой переехала? Да. Я говорю, нет, 48-й дом, 49-й квартира. Они в шок, они с утра до вечера вот ходят, я говорю, даже лучше, чем остальные. Дегенмен аймақ басшы жылына 10 ауладан жөндеуді өте төмен көрсеткіште бағалады. Бір жылда 10 емес 100 ауланы жөндеуді ұсынған Ерлан Қошанов аздап шығындалсақ та қала үшін көркейіп, ел жағдайы да дұрысталып қалады деді. Ал Қарағанды облысы бойынша жөнделіп жатқан 127 аумақ қыркүйек айына дейін толық аяқталуы тиіс. Сондай ақ биыл алғашқы рет жөнделіп жатқан әр шақырым арнайы зертхана арқылы тексерілмек. Октябрь ауданындағы бүкіл жол жөндеу жұмыстары сонымен әлеуметтік нысандарды жөндеу жұмыстарының қалай жүріп жатқан барысымен таныстық. Жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Кестеге сәйкес, жоспарға сәйкес. Сапасы жағынан да жақсы болып жатыр деп айтуға болады. Енді бұл тек қана осы Октябрь ауданында емес, бұл бүкіл Қарағанды қаласы бойынша, оны алғанда бүкіл облыс бойынша қазір осындай әр қалада осындай үлкен жұмыстар жүргізіліп жатыр, ауқымды жұмыстар жүргізіліп жатыр. Айта кетейік, қазір Қарағанды, Теміртау, Балқаш, Жезқазған, Сәтбаев қалаларында жол жөндеу қарқынды жүріп жатыр. Сондай ақ облыстың маңызы бар бірқатар тас жолдарда толық жөндеуден өткізілмек. Өзінің іссапарын қорытындылаған облыс әкімі Ерлан Қошанов келесі аптада қаламыздағы Қазыбек ауданындағы құрылыс жүргізіліп жатқан жолдарды аралайтындығын айтты. Жанайдар Мәккен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сондай Қарағандыда келесі жылы балабақшадағы кесек мәселесі мүлдем жойылады. Бұл туралы аймақ басшысы Октябрь ауданында болған іссапары барысында мәлімдеді. Ағымдағы жылдың соңына дейін облыс орталығында 25 жеке меншік балабақша іске қосылмақ. Кішкентай қазақстандықтардың мектепке дейінгі сапалы білім мен тәрбие алуы бағытында мемлекеттік пен жеке меншік серіктестігін тиімді пайдалану керек. Елбасы өзінің жолдауында отбасылық балабақшалар мен шағын орталықтар мемлекеттік балабақшалардың орнын алмастыру керек деген болатын. Сондай ақ президентіміз 2020 жылға дейін балабақшалардағы ұзын-сонар кезекті жою керектігін айтқан. Ал мемлекеттік балапан бағдарламасын қарқынды жүзеге асырып жатқан Қарағанды облысы кезек мәселесін 2 жылға ерте шешуді жоспарлап отыр. И теперь будут и частные садики, и
государство сколько? 11 тысяч тенге будет, это надо объяснять. У нас задача была президентом поставлена к 2020 году охватывать 100%. Еке меншіктегі мектепке дейінгі мекемелер бүгінде ел үшін қаржы жағынан да өте тиімді болып отыр. Мысалға барлық жеке шағын орталықтарды қаржыландыру үшін жылына 900 миллион теңге жұмсалса, бір ғана балабақша салу үшін осындай қаржы кетеді екен. Ал бұл ақшаға жеке меншіктегі орталықтар 1500 бала қабылдай алады. Осыған орай ағымдағы жылы осы орталықтарға бөлінетін субсидия көлемі артып, жеке балабақшалардың құны тағы да төмендетілді. До 26. И тогда, значит, когда мы увеличили государственный заказ, мы планировали, что у нас будет всего 1685, но на сегодняшний день, когда эта работа пошла и люди стали довольны, у нас дополнительно еще 8 частных садов на 1345 мест. И во втором полугодии расширение действующих на 241 место. И все эти меры позволят нам сегодня создать 25 дошкольных учреждений с 3271 места. Қарағандыда жүргізіліп жатқан мемлекет пен жеке меншік серіктестіктерінің бірлескен жұмыстарының нәтижесінде аймағымыздағы кезек мәселесі бір жолға қойылған. Мысалға, Першахнинскідегі құрылыс аяқталып қалған Бота балабақшасы таяу арада қолданысқа берілмек. Жалпы жобаның құны 300 миллион теңгеге бағаланған бұл орталық осы мемлекет пен жеке меншік серіктестік арқылы жүзеге асырылып жатқан тың жоба. Вот как раз мы ее проект поддержали. Это было где-то месяц назад. Поддержали мы сколько? 130 миллионов. 130 нам миллионов одобрили. Бұл ғимарат өткен жылдың қараша айында жылжымайтын мүлік нарығынан сатылып алынған бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы қолдау тапқан жеке кәсіпкер ағымдағы жылдың басында жөндеу жұмыстарын бастап кеткен. Общая проектная мощность 150 детей. Жалпы жоба қуаттылығы 150 балаға арналған. Алдағы уақытта тағы да 120 орынға кеңейтуді жоспарлап отырмыз. Біздің балабақшаның ерекшелігі әлеуметтік аз қамтылған отбасылар үшін өз қаржымызға алған автобус таңертең сол отбасылардың балаларын жинап алып, кешкісін апарып отырады. Бұл да болса халыққа көмек деп ойлаймын. Құрылысының соңғы сатылары жүргізіліп жатқан Бота балабақшасы 42 айына дейін қолданысқа берілмек. Ал жылдың аяғына дейін мұнда 25 жеке балабақша ашылады деп күтілуде. Тағы да естеріңізге сала кетейік, бұл орталықтардың бағасы мемлекеттік балабақшалардықымен теңестірілген, яғни 11 000 теңгені құрайды. Жанайдар Майкин, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал суға түсу маусымы басталғалы бері аймағымызда 23 адам суға батып көз жұмды. Оның ішінде 7-і бүлдіршін. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда едәуір артық. Мәселен, 2016 жылы шомылу маусымы барысында 19 адам суға кеткен. Ал биылғы маусымның тек жартысының өзінде тіркелген қайғылы оқиғалар саны одан көп. Облысымызда суға түсу маусымы басталғалы адам шығыны орын алғандықтан төтенше жағдайлар департаменті дабыл қағуда. Суға бату оқиғаларының себептерін негізінен мас күйінде шомылу мен ата-аналарының қырағылық танытпауының кесірінен орын алып отырғандығын айтады төтеншеліктер. Сол себепті департамент қызметкерлері қауіпсіздік ережелерін сақтап, тыйым салынған аймақтарға суға түсуге болмайтындығын тағы бір мәрте ескертеді. Өздеріңіздің де басқа жақындарыңыздың да қауіпсіздігін қадағалап, суда шомылу кезіндегі қауіпсіздік шараларын қолданып, соны орындау бойынша және де өрт қауіпсіздік шараларын жаңағындай орындау бойынша соны сұрайын дегенбіз. Көктем келе төтеншеліктердің жұмысы еселене түседі. Сумен қатар құтқарушылар қызыл жалын мен де арпалысады. Мәселен, өткен түні ғана аймағымызда 15 өрт орын алды. Ал жыл басынан 3 орманды алқап, 12 жазық дала өртке оранды. Сондай-ақ қызыл жалын 2 адамның өмірін құшты. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері күн райының қолайсыздығына байланысты қызыл жалын тоқтар емес дейді. Ауа райынан жаңағы көтерілуіне байланысты өрт басылмай тұр. Оның бәрін жаңағы сөндіруге бүкіл күштер тартылған болатын. Бүкіл қасындағы орналасқан жаңағы селолық округтардың күштерімен біздің де күштеріміз тартылған болатын. Дегенмен қазір осы ауа райына байланысты жаңағы кішкене қиын болып тұр осы өрттердің сөнуі. Аймағымызда орын алған төтенше жағдайлар саны еселене түсуіне байланысты құтқару қызметкерлері бұқара халық арасында түсіндіру жұмыстарын қарқынды жүргізіп жатыр. Дегенмен ыстыққа төзе алмаған тұрғындар рұқсат етілмеген су қоймаларына шомылуды тоқтатар емес. Құтқарушылар сақтық ережелерін ұстанбаудың арты қайғылы оқиғамен аяқталуы мүмкін екендігін ескертеді. Айжан Ералықызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Бүгін Алматыдан автостоппен саяхатқа шыққан 74 жастағы зейнеткер шахарымызға келді. Әбілтай Шайхов жолға күні кеше шыққан болатын. Қария сапар бойы ақысыз кез келген көлікті тоқтатып, Астанаға дейін жетпек. Әбілтай Шайхов, ұлттық қорғау комитетінің құрметті ардагері, бүгінде зейнеткер. Алматы қаласының тумасы осы жолғы сапарын автостоппен ұйымдастыруды жөн санаған. Яғни Әбілтай Шайхов жол бойында кез келген көлікті тоқтатып, Қарағандыға дейін жеткен. 74 жастағы қарияның бұл үшінші шеруі. Зейнеткер былтыр тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай 9 күндік велошеруге шыққан болатын. Айтуынша, аталмыш акциялар қарияға күш-жігер беретін көрінеді. Мен жаяу жүріп өтейін деп едім. Сосын автостоп дегенді ойлағанда, бұндай қазақтың именно ауыз бірлігін білдіретін сөзі сондай. Жаңа келісесіздер ме? Только мен айтқан кезде өз туысқан жолдастарымнан басқа, вот қазір қараңыздар, мына ішінде де жолдастарым толып отыр. Барлығы звонить етіп, Алматыдан Астанаға дейін қазір әр неде күтіп тұрды, әр жағына. Көбісі өкпелеп қалды, мен тоқтап кеттім, уақытым болмады өйткені. Сондықтан это қазақтың именно сондай ауырбаушылығы, қонақжайлылығы, ада осындай бірін бірі жақсы сыйлайтынын, вот мен соның сезімін алып келатырмын. Экспо 2017 көрмесіне автостоппен саяхат атты акциясы 10 шілдеден басталған болатын. Үш күнге созылған сапар барысында Әбілтай Шайхов әр қалаларға тоқтап, халықаралық көрмені көруге халық арасында үндеу жариялап отырған. Мұнегі 25 шақырымға созылған сапар барысында Әбілтай Шайхов пен қоса арнайы көлікпен фото-видео түсірілім жүргізген журналистер бірге ерген. Сонымен қатар әр жол бойында қарияға әріптестері мен жолдастары қолдау көрсетіп отырған. Ал Қарағанды қаласында зейнеткерді Қарағанды облысындағы ұлттық қауіпсіздік комитеті, ардагерлер кеңесі мен Динамо дене шынықтыру қоғамының төрағалары қарсы алды. Ну, во-первых, я хочу сказать, мы очень рады приветствовать на Карагандинской земле. Әбілтай Шайховты Қарағандыда қарсы алғанымызға өте қуаныштымыз. Осындай акциялар қаламызда көптеп ұйымдастырылса екен. Өткен жылы да біз бұл кісіні күтіп алған болатынбыз. Автостоп саяхаты ақыш Европа сынды дамыған мемлекеттерде кеңінен танылған. Мұндай сапардың бір тиімділігі ешқандай ақысыз тегін жол бойында кез келген көліктерді тоқтату арқылы діттеген жерге жетуге болады. Сонымен қатар жаңа таныстарды да таба аласыз дейді саяхатшы Әбілтай Шайхов. Аталмыш акцияның соңғы нүктесі ертең Астана қаласында тоқтамақ. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалығыңызбен бөліскіңіз келсе, арнамыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.